атысам қаға балалы құштары өзіңге арналған әлдиле баялап өсірген жемісің самал жел саяба құшағың мен үшін есіп кетсем де мен саған сәбимін көңілімді көктемде көзіңнен танимын есіп кетсем де мен саған сәбимін көңілімді көктемде көзіңнен танимын өтеуге борашым анашым жанасарым іздедім сен үшін әлемнің асылын әлемнің байлығын сыйлар ем кеш мені сыйлар ем ай күні қолыма түспеді әлдиле баялап өсірген жемісің самал жел саябап құшағым мен үшін есейіп кетсем де мен саған сәбимін көңілімді көктемде көзіңнен танимын есейіп кетсем де мен саған сәбимін көңілімді көктемде көзіңнен танимын нұрын шашқан күнімсің ғой жананам бар шуағын баласына арнаған бір өзіңнен қуат алып өмірде сенің салған сара жолда жалғаған өзіңсің ғой өмірімнің тірегі аман жүрсең маған сол ғой керегі бақытты бол ауырма деп тілейді сәбиіңнің жұдырықтай жүрегі Құрметті аналар мен арулар, бүгін қала әкімі Тұрашбеков Нұрбол Әбдісаттарұлының шақыртуымен Қазақстанның эстрада жұлдызы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Гүлнұр Оразымбетова қонақта. Қошеметтеп қарсы алайық! Мерекелеріңіз құтты болсын, аяулы аналар! Сыйлап өмір жарығын балапаныңдай бауладың сәбиіңе арнадың өміріңнің барлығын тербетейін жырыммен қуантайын гүліммен аман
Anaşım туған күніңмен ақ түсіп тау шашыңа өмір заңы осыма жас қосылып жасыңа жүрші мәңгі жанымда балаларың қасында Мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздерге өмірдің барлық жақсылығын тілеймін. Балаларыңыздың тек қана қуанышын, жақсылығын, жеткен жетістіктерін көруді берсін Алла Тағала. Мерекелеріңізбен. Kabul bolatım.
Gözüme şarasadır.
Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Гүлнұр Оразымбетова. Түркістанның барлық аруларының құрметіне жақсылап бір қол шапалақтап қойыңыздаршы. Қайырлы күн, қымбатты әз аналар, ақ жаулықты әжелер, қызғалдақтай құлпырған әпке қарындастар және қыз келіншектер. Сенің гүл алақаның, аялап балапанын, қыран мекен қияға талпындырған, қанат байлап, арманға жалқын нұрдан, ойлауменен есейген балақамын жазатын өзің ғана жанымдағы жалаңаш жара табын, адалдықтың емізіп, сүтін маған. Өмірде мынау ең жақын, аяулы, дана, мейірім төккен, нұр жүзінен мәңгілік күндей анаға алғыз және тағзым етеміз. Тағы да көктем келді, бал сезімдерге, сал сезімдерге ұрансап, ару қыздарды құлпыртып. Нәзіктік пен сұлулықтың мәні әйелдер мейрамы 8-ші наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын! Мерекелік құттықтау сөз Түркістан қаласының әкімі Тұрашбеков Нұрбол Әбдісаттарұлына беріледі. Көрікті көктемімізбен қатар келген мерейлі мерекеміз 8-ші наурыз баршаңызға құтты болсын. Өзімен бірге ыстық жылылық алып келетін көктем ойынды біздің аналарымыздың символы ретінде мейірімділігімен, жылылығымен қатар келіп отыр. Ананың ақ сүтімен, аяулы алақанымен түн ұйқысын төрт бөліп, бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеткен біздің аналарымыз. Сонымен бірге отбасының ұйытқысы, отбасы ол мемлекетіміздің үлкен тірегі. Болашақ ұрпақты тәрбиелеудегі, оны өмірге алып келгеннен адам болып, азамат болып қалыптасуындағы аналарымыздың рөлі, оны бізге, бәрімізге үлкен бір батырлық, аналарымызға мың тағзым еткіміз келеді. Қазіргі қоғамдағы, қазіргі біздің замандағы еліміз еңгебенді, еңселі, ел болып, дамып келе жатқан кездегі біздің өздеріңіздей аналарымыздың, аяулы аруларымыздың осында қосқан үлесі зор. Қандай да бір мемлекеттік жаңашылдықта, мемлекеттік бағдарламаларда, мемлекетіміздің қай саласында болса да отбасымен бірге қатар алып, еліміздің, оның ішінде қаламыздың гүлденуіне сіздердің қосқан үлестеріңіз өте зор. Сол себепті сіздерді қала халқының атынан, өзімнің атынан үлкен алғыс білдіргім келеді. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, ең өмірдегі біздегі негізгі батыр ол ана, ол біздің қыздарымыз дейді. Өзге елге барып, сол елді бақытты қылам, көбейтем, сол елде сіңем деген одан артық баға жоқ, одан артық батырлық жоқ деп сіздерге үлкен теңеп айтқан. Сол себепті сіздер үшін, сіздердің дендеріңіздің саулығы, отбасыларыңыздың амандығы, осындай мерейлі де мерекелі күндеріміз көп болсын деп тағы да құрметті ардақты аналар, аяулы арулар, сіздерді 8-ші наурыз мерекесімен құттықтаймын. Мереке құтты болсын. Үлкен рахмет. Ендеше бүгінгі мерейлі мерекеге орай бірнеше ханымдарды марапаттауға рұқсат етіңіздер. Түркістан облысының әкімі Дархан Амангелдіұлының атынан құрмет грамотасымен журналист, тілші, филология ғылымдарының кандидаты, доцент Оспанова Балтагүл Оспанқызы марапатталады. Қошеметтеріңіз. Және де дәл осындай грамотамен Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті, Түркістан қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының есепке алу және талдау бөлімінің басшысы Даушебаева Күләйхан Файзуллаевна марапатталады. Және де дәл осындай грамотамен Түркістан қаласы әкімдігінің экономика және қаржы бөлімі мемлекеттік мекемесі маманы Жидебаева Амина Қарабековна марапатталады.
Түркістан қалалық қазынашылық басқармасының бас маман бас қазынашысы Абдирова Балбала Файзулаевна марапатталады. Түркістан қалалық орталық аурухана басшысының медицина бөлімінің жөніндегі орынбасары Елеусізова Бақыт Қобыланқызы марапатталады. Түркістан қаласы әкімдігінің ішкі саясат бөлімі мемлекеттік мекемесі сектор меңгерушісі Абуова Меруерт Абдуалиевна марапатталады. Және Түркістан облысы әкімінің алғыс хатымен жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Бейсенова Эльмира Тұңғышбаевна марапатталады. Сондай-ақ Түркістан қалалық төтенше жағдайлар басқармасының инженері Азаматтық қорғау лейтенанты Әлімбаева Әсем Бақытжанқызы марапатталады. Номері 6-шы отбасылық денсаулық және жалпы тәжірибе орталығы жалпы тәжірибелі мейірбике Сабирова Гаухар Жаңабаевна марапатталады. Және Түркістан қаласы әкімінің алғыс хатымен оқушылар сарайының директоры Икапова Индира Сарқытовна марапатталады. Қалалық полиция басқармасы, учаскелік полиция инспекторы, полиция капитаны Сүттібаева Әсемгүл Жарылқасынқызы марапатталады. Номері 28-ші мектеп лицейінің бастауыш сынып мұғалімі Акиева Фатима Абдухалыққызы марапатталады. Азаматтарға арналған үкімет Түркістан қалалық номер 2-ші бөлім қызметкері Досжанова Айдын Амангелдіқызы марапатталады. Жасыл Түркістан бақылау бөлімінің маманы Адырбекова Қаламқаз Сырлыбекқызы марапатталады. Және Түркістан су абонент бөлімінің операторы Рақымжанова Рая Сағындыққызы марапатталады. Түркістан жарық тазалық жауапкершілік шектеулі серіктестігінен Сыздықова Аят Айбуллақызы марапатталады. Жол қызметінің қызметкері жол жұмысшысы Есенбаева Жадыра Асқарбаевықызы марапатталады. Баршаңызға үлкен рахмет. Естелікке суретке түсу рәсіміне шақырайық. Құрметті ханымдар, марапаттарыңыз құтты болсын. Еселі еңбектеріңіз еленіп ортамызда күлдей құлпырып жайнап жүре беріңіздер. Ару аналарымызға, ару қыз келіншектерімізге тағы да бір қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Марапат тағы да құтты болсын баршаңызға. Рахмет. Үлкен рахмет. Ендеше сіздердің құрметтеріңізге әуезді ән мама орындайтын Мақпал Жасмин, Айгерім Көркем, Данагүл, Ақберен. Қабыл алыңыздар. Мама, жанарың қандай сенің жып-жылы. Мама, көзіне малың қандай күн нұры. Мама, жанымның мәңгі солмас бір гүлі. Мама, мама, өзіңсің күн нұры. Мама, өзіңе жазылмаған ән бар ма? Мама, көзіген таңды жалғап таңдарға. Мама, дәл сендей түсінетін жан бар ма? Мама, мама, түсінер жан бар ма? Жүректен жазылатын ән шырағым, жанымды жылытатын жан шуағым. Мамашы маматайым таң шынарым, жан шуағым, аяулы анашым. Мама, мені сұрым жан жүрегіне сізген. Мама,
Қашығыма дайым таңшынарым, жан шуағым, аяла анашым. Жүрекен жазылатын ән шырағым, жанымды жылытатын жан шуағым. Мамашығыма дайым таңшынарым, жан шуағым, аяла анашым. Жазылатын ән шырағым, жанымды жылытатын жан шуағым. Мамашым, маматайым, таңшынарым, жан шуағым, аяла анашым. Жүрекен жазылатын ән шырағым, жанымды жылытатын жан шуағым. Мамашым, маматайым, таңшынарым, жан шуағым, аяла анашым. Қошеметтеріңіз. Мұхтар Шахановтың сөзіне жазылған Әбілқайырдың әні «Мен туралы ойладың ба?» Орындайтын сахна төрінде Райым мен Дана. Қабыл алыңыздар. Мен туралы ойладың ба бақтарда? Қосар әні күйше шалқа жатқанда. Ойладың ба мені келіп қалдау де? Бір жолаушы есігіңді қаққанда. Ойладың ба мені келіп қалдау деп? Бір жолаушы есігімді қаққанда. Ақша бұлттар жүрсе көпте сен деді. Бұрымымды сипап өтсе жел келі. Жалғап бір арман, бәлкім бәлкім іштей қанатын арсын. Білсем едің ойларыңда мен жайлы. Бәлкім тіпті ойланбаған шығарсың. Ойладың ба мен жайлы?
елбасылық жоп, Райым Дана қошеметтеріңіз. Құттықтау сөз. Түркістан қалалық мәслихат төрағасы Сәрсенбаев Ғаппар Амантайұлына беріледі. Бір қолымен бесікті, бір қолымен әлем тербеткен. Аяулы аналар күні, мына Құдай қаласа, өздеріңіз білесіздер, ең жақын дос ол кім? Ана. Сенің жасаған қателігіңе түсіністікпен қарайтын, қайғыңды болса да басыңа сипайтын. Сенің маңдай табаңға кірген тікен, мен маңдайыма кірсін дейтін аналар мерекесі шын жүректен құтты болсын Құдай қаласа. Мына қасиетті мен алдында сөйлеген қала әкімі Нұрболат Абсаттар айтқандай, осы Түркістан қаласы қасиетті қаламыз, киелі қаламыз. Облыстың орталығы 5 жылдан 6 жылға қадам басып барады. Түркістан қаласы сіздердің, біздердің арқасында көз алдымызда көркейіп, гүлденіп жатыр. Осы қаламның көркеюіне, гүлденуіне сіздердің әрбір қосқан сүбелі үлестеріңіз зор деп айтқан болар едік. Құдай қаласа, алдағы уақытта да осында елімізде тыныштық болып, туған жерлеріміз гүлденіп, әр азаматты балдарды тәрбиелеп, соларды өмірге әкеліп, соларға тәлім тәрбие беріп, өсіріп отқан сіздерге наурыздың бірінші күні алғыс айту күні алғысымыз шексіз Құдай қаласа. Наурыз мерекесі ең керемет мереке, наурыз мерекесі қазір Рамазан айы келе жатыр, наурыз мерекесі келе жатыр. Барлық мерекелер құтты бола берсін, дендеріңіз ең бас сау болсын, еліміздің гүлденуіне, көркеюіне үлестеріңізді бұдан кейін қоса беріңіздер. Мына мерекелеріңізді шын жүректен құттықтаймын, дендеріңіз сау, өмір жастарыңыз ұзақ болсын, бақытты да баянды болыңыздар. Рахмет сіздерге. Көп-көп рахмет. Ендеше бүгінгі мерейлі мерекеге орай Түркістан қаласы мәслихат төрағасының атынан алғыс хатпен марапаттаймын. Жылу экономист маманы Бейсенбаева Айнагүл Талиповна марапатталады. Дәл осындай алғыс хатпен Шауғар секторының әлеуметтік қызметкері Қойлыбаева Нұргүл Бегалы қызы марапатталады. Номері 19-шы Төлеби мектебінің мұғалімі Оразбақова Рабиға ханым марапатталады. Сондай-ақ тұрғын үй қатынастары және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің қызметкері Баймақанова Алтынай Дүйсенгелді қызы марапатталады. Және жедел әрекет ету және мониторинг орталығының қызметкері Бейсенова Гүлсара Артық қызы марапатталады. Сондай-ақ Шауғар секторының әлеуметтік қызметкері Ахметова Күләйім Жамантай қызы марапатталады. Сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Естелікке суретке түсу рәсіміне шақырамыз. Құрметті арулар, құрметті аяулы аналар, мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Әрдайым көктемгі гүлдей құлпырып жүре беріңіздер. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Рахмет сіздерге. Көп-көп рахмет. Ендеше сіздерді сахна төріне біз әрине қазақ халқының ұлттық киімдерінің үлгілерінің сән көрмесімен ару қыз жігіттерімізді шақырамыз. Қабыл алыңыздар. Көшпелі дәуірден жауынгер халықтың тіршілік дәстүрінде қыздар арулар жасағын құрып, солардың қатарында садақ тартуға, найза лақтыруға, қылышта суға машықтанған және де майданда ерлік көрсеткен. Оларға ер ана атағын берген. Міне, сол кездегі уақыт талабына сай қыздарымыз
туған жерін қорғау мақсатында ел намысын сақтай білген, ел қамын ерден кем ойламаған, дұшпанына соққы берген Тамирис, Зарина, Бопай ханша, Әлия мен Мәншүк апаларымыз ел қорғаған қаһармандар. Қыз деген ол болашақ әдемі ана. Қыз деген ол сенің бағың. Ертеңгі күні жаныңда болатын мәңгілік жарың. Қыз деген ол сенің екінші асыл ана. Қасында мәңгі тіреу болатын пана. Байчекиннің сөзіне жазылған Шәмші Қалдаяқовтың әні «Бәрінен де сен сұлу». Орындайтындар отбасылық жұптар Шәкен Жадыра, Ғалымжан Жадыра, Райым мен Дана. Қабыл алыңыздар. Gölünde jaynağan masatıday jer sulu Akku qazdar toylağan aydın şalqar köl sulu Özgeden de en sulu ömürlük dostin sulu Özüm süyüp omatqan bärinden de sen sulu sen sulu Sen solu, sen solu.
сулу, таңданарлы қараса, талай абзал бар сулу. Басылық жоптарға қош еметтеріңіз. Бүгін қала әкімі Турашбеков Нұрбол Әбдісаттарұлының шақыртуымен Қазақстанның эстрада жұлдызы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері, Жас қанат әншілер байқауының жыл адамы сыйлығының иегері, 10-шы халықаралық Азия дауысы фестивалінің лауреаты және Болгарияда өткен 8-ші халықаралық Discovery байқауының лауреаты Гүлнұр Оразымбетова бізде қонақта. Қошеметтеріңіз, құрмет қошеметпен қарсы алайық. Гүлнұр Оразымбетова. Сонша мақтар жеріңіз. Рахмет. Туған ел, туған жеріміз аман болсын. Мұқағали Мұқатаевтың сөзіне жазылған Тұрсынжан Шапбайдың әні туған өлке. Tanıs aymak,
Қошеметтеріңіз Гүлнұр Оразымбетова. Гүлнұр ханым, енді біз сәл сценарийді бұзайын деп тұрмыз. Енді дәл осы жерде біз өзіңізге әрине Түркістаннан теберік ретінде шағын ғана сый-сияпатымыз бар. Елдің алдында өзіңізге құрмет, қошеметімізді көрсетсек деген ниетіміз бар. Сондықтан біз енді сахна төріне дәл осы сый-сияпатты тапсыру үшін қала әкімі Нұрбол Тұрашбеков мырзаны сахна төріне шақырамыз. Рахмет. Әрине бүгінгі мерекеге орай өзіңізге әдемі ғана керемет гүліміз бар. Қабыл алыңыз. Қошеметтеріңіз. Гүлнұр Оразымбетова. Және өзіңізге арнайы шапанымыз да бар. Көп-көп рахмет. Иә. Ел азаматтары аман болсын. Біздің ұлдарымыз бірге оқыған бір мектепте қазір өтсі. Астана қаласында. Сондықтан да енді әрқайсымыз бала тәрбиелеп отырған ата-анамыз. Сондықтан да балаларымыздан күтетін үмітіміз көп. Осы залда отырған баршаңызға, балаларыңызға қандай махаббатпен өмірге алып келсеңіздер, балаларыңыз сіздерге сондай махаббатпен жауабын берсін. Ол жауап деген сөз өмірде өздерінің орындарын тауып, еліміздің бүкіл әлемнің азаматы болсын деп тілек айтқым келеді. Шапаным қалай, күшті ма? Рахмет көп-көп. Махаббат деген тамаша ән, сіздердің құрметтеріңізге. Қошағы шақым, ал сағыныш мың қадам.
tek sözüm tamdatın. Rahmet. Келесі ән гүлдей қопырған қыздардың құрметіне. Мына жерге мүмкіндік болса жайлап билеуге болады. Білеміз ба? Кеттік. Көп-көп рахмет, Гүлнұр Оразметова, қошеметтеріңіз. Ән Қазақстан, орындайтын мәдениет үйінің әншілері. Қабыл алыңыздар, мереке құтты болсын баршаңызға. Жетелеген сануым, рухы мықты қайсалы өшпей тоғын жалыны. Қазақ деген бір ел бар қолдап жүрген тәңірі. Хей, дәри, дәри, дей, дей. Талай бейік додадан намысын еш бермеген. Талай қиын шындарға талай ғана төрлеген. Бейік таудың барысы алтын ордан ар күші. Алға қолын сермеген. Ағайдың да тербетілген сау шапағар туған
адамзат жаратылысындағы талсым қасиеттің иесі ана жасай берсін. Аман болсын, нәзік жандыларымыз адал жар, қыз бен келіндерді құрметтейміз, мерекелеріңізбен баршаңызға келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.